Тараз қаласында өздерінің қызметтік міндеттерін атқару барысында қаза болған өрт сөндіруші құтқарушыларды еске алу мақсатындағы Қазақстан Республикасының өрттен құтқару спорты бойынша 29-шы ерлер арасындағы және 9-шы әйелдер арасындағы жазғы чемпионатының ашылуы өтті. Шара барысында алдымен барлық командалар мен олардың жетекшілер жаттықтырушылары таныстырылып, жиналғандар қызметтік міндеттерін атқару барысында қаза болған өрт сөндіруші құтқарушыларды бір минут үнсіздікпен еске алды. Чемпионаттың ашылу салтанатында сөз алған Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітов шараның маңыздылығына тоқталып, барлық қатысушыларға сәттілік тіледі. Сондай-ақ, Қазақстан өрт сөндірушілер және құтқарушылардың спорттық федерациясы қоғамдық бірлестігінің президенті Дәурен Данаев та өз құттықтауын білдірді. Bugün Jambıl oblısında, Taraz kalasında bizden kezekti Kütüphane Jalay Ministerliğinin Öz Söndürü Kutarı Sportu boyunca Kazakstan Respublikası'nın 29-cı şempionat erler arasında, 9-cı şempionat erler arasında. 300'den astam sporçılar kadar oblıslardan kelip otur. 20 erler arasında komanda, 13 erler arasında komanda. Olar 4 jattıqudan turat, köp sayıs. Tağı da bunda ırıktev jarıs top sanalat. Biz osu jarıstan 10 üzdük erlerdi, 10 üzdük erler kuramasın, ulttık kuramanı kamtaması etip, sodan keyin bizden 18-ci alem şempionatı Turkiya memleketinde İstanbul kalasına 31-ci Tamızda yol jüremiz. Oğan hazır osudan, osu çempionattan keyin. Айта кетек, түбірлі додаға еліміздің әр өңірінен келген барлығы 34 команда. Атап айтқанда, ерлер арасында 20 команда, әйелдер арасында 14 команда қатысуда. Апта соңына дейін созылатын сайыс оқу мұнарасының 2-ші және 4-ші қабатына шабуыл сатысымен көтерілу, кедергілері бар 100 метрлік жолақтан өту, өрт сөндіру эстафетасы, жауынгерлік дайындық секілді өрт сөндіру-құтқару спортының 4 түрі бойынша өтеді. Осы жарысқа, жазғы жарысқа біз Ақмола облысынан 10 ер жігіт және 6 қыз болып келдік. Жарысқа дайындығымыз өте жақсы. Соңғы жарыс бойынша Көкшетау қаласында өткен Кубок федерациясында біз Ақмола облысы жүлделі бірінші орынға ие болдық. Және де жауынгерлік қанат жаюдан да бірінші орынға ие болдық. Осы жарыста алла жазса жүлделі орынға боламыз деген ниетпен келдік. Чемпионат қорытындысымен Қазақстан Республикасы ұлттық құрама командасын жасақтау үшін үздік спортшыларды анықтау, оларды ұлттық құрама командасының құрамына резервке қосу үшін іріктеулер жүзеге асады. Іріктелген команда ағымдағы жылдың тамыз айында Түркия мемлекетінің Стамбул қаласында өтетін өрт сөндіру-құтқару спорты бойынша әлем чемпионатына қатысатын болады. Тахмина Талибжан, Ислам Қамшыбек, Бахтияр Асаубаев, 77 News.